Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ерасыл FF арнасы. Достар, бүгін біз телефонға қалай, яғни компьютер басатын болады. Яғни, достар, дұрыс естідіңіздер, яғни компьютердің приложение, яғни симулятор. Қазір оны сіздерге көрсететін боламын. Бірінші маған лайк басып, подписаться деген қызыл кнопканы басып кетіңіздер, достар. Айтпақшы, бізде актив көтеріліп жатыр, достар, яғни бізде 60 подписчик, достар. Яғни бұл жақсы актив, осылай осылай көтеріледі. 100 подписчикке де біз жететін боламыз, достар, әлі спокойно жететін боламыз. Сондықтан, достар, мені қолдап жүргендеріңізге рахмет. Сондықтан мен осы видеоны түсірем деп шештім. Сіздерге де жақсы бұл, маған да жақсы, өйткені бұл видеоны түсіретін болсам, менің де активім көтеріледі және де сіздерге де жақсы, өйткені сіздерге андай кейбіреулер білмесе, осыны мен түсіріп жатырмын. Сондықтан мені қолдап не істеп жатқандарыңызға, яғни қолдап активті көтеріп жатқандарыңызға рахмет, достар. Біз яғни осындай қызықты видеоларды түсіре береміз, достар. Ал енді, достар, көп созбай бастайық. Оны қалай бастырады? Ешқандай да Google не керек емес. Жай ғана Play Marketке ПК деп жазатын болсаңыздар, міне, бірінші емес, ең соңғы, міне, Win 98 симулятор деп тұр ғой, осыны басамыз. Осыны мен қазір не істеп алдым, скачать етіп алдым, қазір көрсетемін. Міне, достар, міне, достар, көргендеріңіздей, дәл осындай. Міне, тура ПК-дан алмайды, яғни компьютерден. Міне, достар, сіздер бұл жақта ішінде өздерінің ойындары бар, соған кіріп көрсеңіздер болады. Бірақ мен әлі кірмедім, ойындарына кіріп көрмедім, бірақ сіздер өздеріңіз кіріп көресіздер деп ойлаймын, достар. Міне, көргендеріңіздей, бұда компьютердікіндей тура андай сурет салатын несі бар. Міне, достар, көргендеріңіздей. Міне, достар. Ал енді, достар, ұнаған болса, осы видеоға лайк басып, қолдап кетейік, тағы активімізді көтерейік, достар. Осылай осылай біз дами береміз, достар. Сондықтан да мені қолдап, активті көтеріп жүргендеріңізге рахмет, достар. Мен сіздерді, достар, мен сіздерді жақсы көремін. Сондықтан, достар, мен осы видеоны сіздер үшін арнадым, достар. Енді, достар, сіздер бұл видеоны бағалайды деген ойдамын. Достар, хотя бы осы видеоға 20-30 лайк болсын, жинап тастайық. Ал біз, достар, осындай видеолар түсіре беремін, қызық қызықты видеолар, достар. Ал осымен видео аяқталды, достар. Сау болыңыздар.